Қазақстанның тұрғын үй нарығы кейінгі жылдары тұрақты өсім көрсетіп келеді. Жыл сайын 15 миллион шаршы метрдей баспана салынады. Соған қарамастан, әлі күнге дейін тұрғын үйге қолы жетпей жүрген қауым көп. Бүгінгі таңда республика бойынша 645 мыңнан астам адам тұрғын үй кезегінде тұр. Осы мәселені шешу мақсатында мемлекет басшысы үкіметке өңірлердегі инфрақұрылым мен инженерлік коммуникацияларды жаңартуды тапсырған еді. Міндет қалай атқарылып жатыр? Осыны білу үшін Талдықорған қаласына арнайы бардық. Бізде Талдықорған қаласында мемлекеттік қаржыға, бюджет қаржысына екі тәртіппен салынамыз. Немесе несиелік пәтерлер, немесе арендный жилье дейміз ғой. Арендный үйлер саламыз біз. Мына аяқта біз қазіргі осы мына жаңа 9-шы микрорайонымыз ғой. Мына үйлердің бәрі бұлар кредитный жилье дейміз. Биыл біз планымыз бойынша 1700-дей пәтер өткізіп жатырмыз қазір. Оның 1400-дей пәтері бұл бюджеттің ақшасына салынып жатқан, 300-дей пәтер бұл жаңағы жекеменшік құрылысшылардың өздерінің қаражатына салынып сатылып жатқан пәтерлер. Қазіргі ішкі жұмыстар бойынша кафель жұмыстары, ішкі ограждение дейді ғой. Осылар жасап орнатып жатырмыз. Қабырғасының барлығы бетон ба сонда? Бетон қабырға, астында штукатурка, қазір левкастап қойдық. Ендігі жұмыс шкурт етіп, и краск, ақ краск мен краскілер. Мысалы бір пәтерді көре аламыз ба қазір? Шығандай болады оны? Көре аламыз. Назарымызда біздің кафель жұмыстары, инау тоже кафель. Бұл үйлердің барлығы дайын күйінде беріледі ғой? Дайын күйінде 100% условиямен беріледі. Еш нәрсе істемейді, тұра беруге болады. Мысалы, мына біреу Ордабасы деген бізде подрядчик мына үш үйді салған, мысалы, жоба бойынша, мысалы, стеналары құр не болған жаңағы, эмульсия болған. Бірақ бұл мердігер өз тарапынан бәрін жаңағы абоймен қаптап шықты мысалы. Абойланған үйлер жылы. Кезекте тұрған адамдар алады ғой, бұл үйдің бәрін. Кезекте тұрған адамдар алады, біздің кезекте тұрған адамдар единственный условиясы отбасы банкта жаңағы жерде плат жазбасын өтсе болды ғой, енді ол білесіңіз ғой. Екі мың 2029 жылғы коммуналдық құрылыс құрылымдарының дамыту жөніндегі концепция қабылданған. Соған байланысты қазір бізде 509 пәтер пайдалануға беріліп, біздің банк арқылы бөліп жүріп жатыр. Енді алғашқы конкурстан бізде 304 адам өтті. Бүгінгі күнге 9 адам рәсімдеп үлгерді 133 миллион теңгеге. Жылдың аяғына дейін 720 миллионға дейін беруді жоспарлап отырмыз. Қандай пайызбен беріп жатырсыздар, талаптар қандай, шарттар қандай? 5% беріліп жатыр, алғашқы жарна 10%, 19 жылға дейін. Конкурсқа тек қана кезекте кезет деген сайт бар, сонда кезекте тұрған адамдар ғана қатысылады, басқа адам қатысамайды. 8 жыл болды осы жерде тұрғанымызға. Мен как мать-одиночка ретінде тұрған кезінде барлық категорияның бәрін қосып тастаған кезінде мен очередімді вообще алысқа жылжып тастады. Қанша бөлмелі пәтер алып жатса? Шарттарына қаншалықты көңіліңіз толады? Жақсы. Иә, қазіргі кезде енді зарплат көтеріліп жатса, ары қарайынан төлеуге мүмкіндігіміз болады. Бағасы нарықтан қаншалықты жоғары немесе төмен? Нарықтық бағадан төмен. Бұлардың қазір бір шаршы метр 239 мың теңге ғой. Нарықта бізде құрылыс компанияларының салып бітірген үйлері қазір 360 мың, 320 мың бір шаршы метрі. Енді анау жерде көріп тұрған бір екі үйіміз бар. О екі үйіміз бар, мынау биыл тағы өткізген екі үйіміз бар. Бұлар арендный жилье. Өздеріңіз білесіңіздер, бізде Талдықорғанда 15 мыңнан адам очередьте тұр қазір. Оның где-то 6 мыңы бюджетниктер, 6 мыңын алып салсақ, где-то 9 мыңдай адам бұлар жаңағы 5 категориямен. Көп балалы аналар, көп жаңағы ағыс қамтылған жанұяларына, жаңағы неполная семья дейміз, бірінші, екінші категория инвалидтер, жетім балалар асырап отқан семьялар осы 5 категория бойынша бізде 9 мыңнан астам адам тұр очередьте. Қашан кірдіңіздер бұл үйге? Осы айда. Қанша бұған дейін қанша күттіңіздер? 11 жыл. 12-ші жылы тұрдым кезекке. Мен көпбалалы анамын, күміс алқам бар. Инвалид балам бар. Сіз кезекке тұрсаңыз 4-5 жылдың ішінде сіз пәтеріңізді алып кетуіңіз керексіз. Негізі солай болу керек, тұрақты жақсы мемлекет. Ал бізде мысалы бүгінгі таңға мен сізге айтайын,
Мына жаңағы 5 категория айттым ғой, олар бүгінгі таңға бізде 2009-2010 жылы отшыта тұрған адамдар. Сол кезде өздеріңіз көрсеңіздер 13 жылдан кейін алып отыр, түсінесіңіз бе? Ал көп балалы аналар 2012-2013 жылғылар алып отыр, 10 жыл тұрған отшыттағы адамдар алып отыр. Олай болмау керек. Оның бірден бір себебі тұрақсыздық. Бір жылдары вообще пәтер тапсырмадым. Бит мысалы 21-де 600-ақ пәтер тапсырса, былтыр 22-де мүлдем мемлекет бюджетінен тарапынан мүлдем бір пәтер тапсырылмады. Биыл Жетісу облысында қанша тұрғын үй пайдалануға берілді? Ағымдағы жылы бүгінгі таңда 84 үй қолданысқа берілді. Оның ішінде 41 үй бюджет есебінен, 25 үй коммерциялық тұрғын үй және 18 үй демеушілер есебінен тұрғызылып пайдалынысқа берілді. Бөлінген қаржы сомасы қандай? Ағымдағы жылы бюджеттен бөлінген қаражат 14.9 миллиард бөлінді. Республикалық бюджеттен 10 миллиард, жергілікті бюджеттен 4.9 миллиард қаражат бөлінді. Ол қаражатқа 281 үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жалпы алдағы жылға жоспар қандай? 2024 жылға бізде 53 үйдің құрылыс жұмыстары жоспарланған, оның ішінде 44-ті бюджет есебінен. Одан бөлек бізде мына Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының есебінен 9 үйдің құрылысы басталып жүргізілетін болады. Осындай жоспар 24-ші жылға. Келесі жылға біз 2000 пәтерді жоспарлап отырмыз. Осы планнан түспесек, жылда 2000-нің маңайында, сәл арылы бері 2000-нің маңайында пәтер жылда өткізіп отсақ біз, сол кезде мынау 15 мыңнан астам очередті біз 7-8 мыңға дейін түсіре аламыз. Инженерлік желілер жағына тоқталайықшы. Қаншалықты қамтамасыз етіліп жатыр? Единственное, бізде проблема жылу. Үлкен бір мәселе, енді өлесіңіз ол Қазақстан бойынша жылу деген үлкен проблема ғой. Бізде жылу бойынша, бізде основной қала бойынша, бізде 5 квартальный котельный бар, үлкен котельнымыз бас қуат бар. Бас қуат 70-75% жылулығын қалдырған қамтамасыз етеді, қалған 25%-ын мына 5 квартальный котельныйымыз бізде. Квартальный котельдеріміздің проблема жоқ. Соңғы 3 жылда 5-еуі де газға өтіп, модернизация өткен. Бас қуат бізде единственный котельный, который көмірмен істейді. Бұның беретін мощности 200-220 гигакалорий, бірақ біз деген мынау үйлерді мысалы енді келесі жылдың аяғы, келесі жыл жазда өткізіпсек және 10-11 жылда жасасақ уже бас қуаттың күші жетпеуі мүмкін. Жаңадан ықшамаудандар салынатын болса, сол мощностін үлкейтейік деп біз жобасын жасадық, оны қазір сараптама өтіп жатыр осы шешуге. Жыл сайын ЕБЕС программа бұлар өздерінің жаңағы жылу жүйелерін ауыстыратын болады, және талдықорған типа сервис. Тұрғын үй коммуналды шаруашылығы инфрақұрылымын дамыту бойынша 2023 жылы қандай жұмыстар атқарылды? Жалпы бізде облыс бойынша бізде 390 километр бізде жаңағы жылу жүйелері бар. Тозу 50%-ға дейін кіріп тұр. Енді жаңағы ЕБЕС программа бойынша талдықорған типа сервис өздері биыл 4-4 шақырым жаңағы жылу жүйелерін ауыстырды, 3 котельні ауыстырды. Жалпы барлық өңірде құрылыс қарқынды жүріп жатыр деп айтуға болады. Бұл отбасы банк арқылы қазіргі таңда жеңілдетілген займдар барлық өңірлерде берілуде. Жалпы республикамыз бойынша жыл сайын 10 мың арендалық баспанамен қамтамасыз ету көзделген. Келесі жылдың бюджетінде 5 мыңға жуық арендалық баспана қаралып отыр. Бюджетті нақтылау кезінде тағы да қосымша 5 мың баспанаға қаражат бөлінетін болады. Бұдан бөлек әкімдіктердің кредиттік тұрғын үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Келесі жылы да 7 мыңнан астам кредиттік тұрғын үй салынады. Сәйкесінше отбасы банкі арқылы осы кредиттік тұрғын үйді алуға жеңілдетілген займдарға қаражат беріледі. 15.5 миллион шаршы метр жалпы республика бойынша тұрғын үй салынатын болады. Қаражаттың барлық көздері арқылы 2030 жылға дейін осы темп сақталған кезде біз 111 миллион шаршы метр республика бойынша салынады деп. Ол дегеніміз 1 миллионға жуық баспана.
Мемлекет басшысы 2030 жылға қарай тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы желілерінің тозуын 40%-ға дейін төмендетуді тапсырған еді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі бұл істі кезең-кезеңмен жүзеге асырмақ. Атап айтқанда 2029 жылға дейін азаматтарға жеке құрылыс үшін бөлінетін 239 мың жер учаскесін коммуникациялармен жабдықтау жоспарланған. Ал 2024-28 жылдар аралығында 68 қалада кәріз тазарту құрылыстарын салу және реконструкциялау көзделіп отыр. Бұдан бөлек 2030 жылға дейін ұзындығы 1,16 мың шақырым жылу желілері ауыстырылмақ. Біз назарда ұстаймыз.